Құрметті Ерлан Жаханұлы, менің есімім Садықова Құралай Каукенова. Мен Шығыс Қазақстан облысы Риддер қаласының тілдерді оқыту орталығының директорымын. Сізге Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің төрағасы, Аманат партиясының төрағасы ретінде үндеу жасауға мәжбүрмін. Үндеу жасауыма себеп болған біздің қаладағы Аманат партиясының депутаты Гилдерман Галина Михайловнаның 2024 жылғы 29 мамырдағы қала әкімі міндетін атқарушы Байжуменов Марат Нұрбахитовичтің атына түсірген өтініші. Ол кісі өзінің өтінішінде мен қоғам белсенділерімен, блогерлермен 24 жылғы 26 қаңтарда жарты жыл бұрын кәсіпкерлік нысанына барып, нақтырақ айтатын болсақ, Рябинушка кафесі дейміз, мейрам дәмханасына барып, ол жерде меншік иесінің қатысуынсыз тінту жасап, кәсіпкерлік құжаттарды талап етіп, тексеріс жүргізгендігім туралы айтылады. Және осы үшін, оны мен жұмыс уақытында жасағаным үшін маған шара қолдануын сұрайды. Нақтырақ айтатын болсақ, маған сөгіс жариялауды сұрайды өзінің өтінішінде. Ал бұл жалған мәліметтер. Себебі бұл әрекеттер менің лауазымдық нұсқаулығымда да, менің жарғымда да көрсетілмеген. Егер мен бұндай әрекеттерді сол уақытта жасайтын болсам, тура сол жерде меншік иесі, кафенің иесі немесе соның қызметкерлері учаскелік полицейді шақырып, менің үстімнен іс туғызып, мен сотталушы едім. Ал бұл жарты жыл өткеннен кейін өзінің өтінішінде осы ақпаратты беріп, үстімнен сөгіс жариялауды сұрайды. Ал біздің мемлекеттік қызметкерлер ол өтінішті қабылдап алып, бір жақты айыптау фактілерін жинастыра отырып, бұйрықпен сөгістерді жариялап жатыр. Қазіргі таңда Риддер қалалық сотында мен 2 бұйрықты, заңсыз бұйрықты даулап жатырмын. Мынау енді 3-ші бұйрық болатын болды. Себебі Галина Михайловнаның өтінішінде көрсетілген ақпарат өтірік. Рас, сол күні 26 қаңтарда Рябинушка жаңағы дәмханасында ол дәмхананың иесі Магомадов Баэли Саид Салимович. Сөйтсек, бұл Галина Михайловна Гилдерманның жұбайы екен. Саид Салимовичтің айыпты болғаны расталып отыр. Себебі сол жерге тамақтануға келген халық өкілі, қоғам белсенділері, жаңағы блогерлар сол дәмхананың ішінде жарамдылық мерзімі өтіп кеткен тауарларды көріп, полиция қызметкерін шақыртып, хаттама құратады. Сол хаттама негізінде сот өтіп, сот бұларды айыпты деп танып, 400 мың көлемінде айыппұл салған. Енді мен сол блогерлармен сол жерде бірге болдым деп, жарты жылдан кейін менің үстімнен шағым түсіріп отыр Галина Михайловна. Бірақ Галина Михайловна өзінің жаңағы өтінішінде ол жерде қандай басқа заң бұзушылықтар болғанын айтпай кетіп отыр. Қоғам белсенділері сол жерге барған кезде ол жерде тек жаңағы тағам өнімдерінің жарамдылық мерзімі өткендігін ғана көрмей, сонымен қатар жарнаманың бір тілде жазылып тұрғанын көреді. Содан олар маған хабарласып келіп, соны көріп беруімді өтінеді. Себебі ол жерде мемлекеттік тілде 2 өтініш тұрады. Өтініш емес, 2 жарнама тұрады. Расымен де ол кафенің аумағында бүкіл жарнама, визуалдық ақпараттың ішінен тек 2 хабарландыру. Мына жақ қабырғада, сосын артқы жақ қабырғада 2 тілде орналастырылады. Қалған хабарландырудың барлығы тек 1 тілде, орыс тілінде орнатылған.
және бұл заң бұзушылық. Мен тіл маманы бола тұра, оны көре тұра, ол жерде түсіндіру жұмысын жүргізуге міндеттімін. Әрине, оның барлығын мен суретке түсіріп алып, ешкімнің құқығын бұзбай, сол жердегі қызметкерден меншік иесінің аты жөнін сұрап алып, барлығын түсіндіріп айтып бердім. Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңының 21 бабына сәйкес, бүкіл ел аумағындағы барлық визуалдық ақпарат меншік иелігіне қарамастан жоғарыдан төмен қарай орналастырылатын болса, жоғары жағында мемлекеттік тілде, кейін астында орыс және қажеттілік болған жағдайда басқа тілдерде орналастырылады. Ал солдан оңға қарай орналастырылатын болса, онда алдымен мемлекеттік тілде сол жағында, сосын оң жағында орыс және басқа тілдерде орналастырылады. Сонымен қатар, бұл жарнама салынған кезде, хабарландыру болсын, визуалдық ақпарат салынған кезде, шрифт, оның өлшемі бір-бірінен ерекшеленбеу керек. Бірдей болу керек. Себебі тілге қарай алалау, ұлтқа қарай алалау біздің елде конституциямен тыйым салынған. Сонда Галина Михайловна Гильдерман бүгінгі таңда өзінің мандатын пайдаланып, халыққа жарамдылық мерзімі өткен тауарды сатуға құқығым бар, себебі мен депутатпын деп айтқысы келе ме? Әлде тілдер туралы заңдарына түкіргенім бар? Менің жолдасымның кафесінде бұл бір тілде жарияланып тұруға құқығымыз бар дегісі келе ме? Осыншалықты дөрекілікті Риддер қаласының мәслихатының 8-ші шақырылымының Аманат партиясының депутаттары жасайды деп мен үш ұйықтасам да түсіме кірмейтін еді. Осыншалықты бетке басарлық дөрекіні, осыншалықты айқын, осыншалықты айғайлатып, бадырайтып отырып жасайды деп мен ешқашан ойламаған едім. Бірақ бұл бүгінгі таңда орын алып отырған оқиға. Және де Галина Михайловнаның жолдасының кафесіндегі болған заң бұзушылықтар, яғни халыққа жарамдылық мерзімі өткен тауарлар сатылғандығы полицейдің хаттамасымен бекітіліп, сотқа түсіп, сот шешімін шығарып тұрса да, ол кісі кәсіпкерлерді жинастырып, блогерлардың, қоғам белсенділерінің жұмысын тоқтатуды талап еткен. Қазіргі таңда соны маған жасап отыр. Енді осындай дөрекілікті көре отыра, және сонымен қатар ол өзінің мандатын пайдаланып, мемлекеттік қызметтегі басшыларға қысым көрсетіп, өзінің талап етіп отырған нәрсесіне қол жеткізу үшін маған сөгіс шығартып отырған үшін. Ал мемлекеттік қызметшілер өздеріне тергеу органының құзыретін алып, менің қатысуымсыз бір жақты зерттеу жүргізіп, менің туындаған сұрақтарыма жауап бермей, үстімнен әкеліп, бұйрықтарды, сөгістерді төгіп жатыр. Сондықтан сізден өтініп сұрайтыным, Ерлан Жақанұлы, сіз облыстан емес, республикадан құзырлы комиссия құрып, осындай дөрекілікке барып отырған депутаттардың қаншалықты лауазымына сәйкес сайлау алды бағдарламасында айтқан нәрселердің қаншасын жүзеге асырып, ел саясатын қаншалықты жүзеге асырып жатқандығын, мандатын пайдалана ма жоқ па, сол туралы тексеріс жүргізуіңізді, және ол тексеріске мені қатыстыруыңызды, сонымен қатар қажеттілік болған жағдайда менің үстімнен тексеріс жүргізуіңізді, және осының нәтижесін масқара етіп, әлеуметтік желіге жариялап барып, расымен де Галина Михайловнаның әрекеттері, мен айтып отырған әрекеттері расталған болатын болса, ол кісіні мандаттан айыруыңызды сұраймын. Мандаттан және депутат иммунитетінен. Ол депутатская неприкосновенность деген нәрсені пайдаланып, осындай дөрекіліктерге жол беріп отыр. Мұның барлығы адам құқығын таптау, әділетті Қазақстанға, оның осы қоғамда нық орнығуына жол бермеу, кедергі келтіру, мемлекеттік тілдің қолданыс аясын шектеу,
мемлекеттік тілді қолданатын қара халықтың құқығын шектеу болып табылады. Сонымен қатар Галина Михайловнаның жолдасы кафенің иесі бола тұра қара халыққа мерзімі өткен өнімді сатып, халықты сонда малға теңеп отыр ма? Сол қара халық Галина Михайловнаны сайлаудан өткізіп, оған үміт артып, оның мүддесін қорғайды деп отырған халыққа осыншалықты айқын дөрекілік көрсетуге оның қандай ғана ары мен дәті барып отыр? Галина Михайловна Гильдерман сияқты депутат, менің ойымша, Қазақстан Республикасының депутатының мандатын былғайтын ескі Қазақстанның өкілдері. Бұларға жаңа Қазақстанда орын жоқ деп санаймын. Егер расымен де сіздер жаңа Қазақстанның, әділетті Қазақстанның, адал азамат, адал еңбек, адал табыс деген идеяны алға жылжытушы қоғамның бетке ұстар өкілдері болатын болсаңыздар, бұл әділетсіздікті әшкерелеп, оны тоқтатып, заң үстемдігін құруына жол бересіздер. Ал егер сіздер бұны жылы жауып қоятын болсаңыздар, онда сіздер де мына Галина Михайловнадан еш артықтарыңыз жоқ. Мұндай депутаттардан 5 тиын пайда жоқ онда. Мықты тексерісті жіберіп, осының анық қанығын анықтаңыздар.